Жамбылдық полицейлер 38 келден астам есірткі затын тәркіледі. Заңды аттап, ірі көлемде есірткі сақтап жүрген Шу ауданының тұрғыны болып шықты. Аталған қылмыс Қарасора 2022 жедел іздестіру іс-шарасын жүргізу барысында анықталған. Каннабис өсімдік ата есірткі затын сақтаған үшін 50 жастағы азамат ұсталып отыр. Ол өз кінәсін мойындап, қазіргі таңда уақытша ұстау изоляторына қамақ қалынды. Осы дерекке қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабы, 4-ші бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Күдікті енді 3 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы мүмкін.